Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Сіздердің сұрауларыңыз бойынша ондық бөлшекті қарапайым бөлшекке айналдырудың тағы бір әдісін көрсетіп кетейін деп отырмын. 3,027 деген периодтағы санды айналдыратын болсақ, біз жалпы енді алдыңғы сақта шектеусіз кемелі геометриялық прогрессия арқылы шығарған болатынбыз. Енді мына бір формуланы қолданайық. А, Б, С, Д, Е деп мына берілген сандарды біз әріптермен белгілеп жазып алайық. Сонда біз ондық бөлшекті қарапайым бөлшекке айналдыру үшін не істейміз? Бірінші бізде А дегеніміз ондық бөлшек басындағы бүтін саны ол тұра береді. Ары қарай ондық бөлшекке қарапайым бөлшекке айналдыру үшін қасында Б, С, Д, Е берілген сандарын жазып қоямыз. Одан біз Б, С-ны азайтамыз. Енді бөліміне біз не жазамыз? Периодта қанша сан, сонша 9-ды тіркеп жазып қоямыз. Алдында қанша үлес, ондық үлес па, жүздік үлес па, соларға байланысты нөлдерді тіркейміз. Міне осындай формуланы қолданатын боламыз. Сонда 3,027 деп периодпен қайталана беретін санды біз қалай айналдырады екенбіз қарапайым бөлшекке? 3 жазып аламыз, жаңағыдай 27-ні жазып аламыз, алдында 0 жазбаймыз, одан азайтамыз 0-ді. Мына жерде 0 деген сан тұр ғой. Енді бөліміне біз не жазамыз? 99 периодында қайталанып тұрған сан және 1-0-ді тіркейміз. Тең 3,27-ден 990 деген сан шығады. Енді бұл санды қысқартатын болсақ, бізде 9-ға қысқартамыз екеуінде 3,110-нан 3 деген осындай бір сан шығады. Қарапайым бөлшекке айналдырдық. Дәл осындай тағы да бірнеше мысал көрсетейін. 4,10-нан 5 және 73 деп қайталана беретін ондық периодты бөлшекті қарапайым бөлшекке айналдырайық. Олай болса 4 жазып қоямыз, жаңағы мысалдағыдай 573-ті жазамыз. Азайтылған 5 көріп отырсыздар, әріптермен формула ретінде жазып алдық өзімізге. Енді периодта неше сан қайталанып тұр, соны жазамыз 99 және 1-0-ді мына 5 деген санның орнына тіркеп жазып қоямыз. 4,568 алымында бөлімінде 990 деген сан шығады. Енді бұны өзіміз білетіндей қысқартатын болсақ, 4,2-ге қысқартамыз, 495 болады. Бөлімінде алымында бізде 284 деген сан шығады екен. Міне қарапайым бөлшекке осылай айналдырамыз. Тағы бір мысал, 1,3702 деген сан қайталанатын болса, осындай периодта болса, онда біз не істейміз? 1 жазып қоямыз, 3,702-сын сол күйінде қалдырамыз, 9 және 9-ды жазып қоямыз, содан қысқартамыз. 1,3-ке қысқартамыз, 3333 яғни, және 3700-де қысқартқанда бізде 1234 деген осындай сан шығады. Калькулятормен мына шыққан санды бір-біріне бөліп тексеріп көруімізге болады. Енді үйге тапсырма 8,193 периодта 21. Келесі дәл осындай 0,8 периодта 31 деген сан. Және тағы бір мысал 0,2 периодында 7 деген санды келесі сабаққа қарапайым бөлшекке айналдырып келулеріңізді сұраймын. Назарларыңызға рахмет.